Ассалаумалейкум, сіздер менен бірге домашний круассанларды біргелікте істейміз. Бұның үшін 1 стакан сүт, 1 шай қасық дрожжи, 2 ас қасық құм шекер керек болады. Құм шекерді өзіңіздің қалеңізге қарай көп салсаңыз да, аз салсаңыз да болады. Апараны жақсылап пенчикте араластырамыз. Һәм бізге 1 стакан шымшықты май керек болады. Һәм оның қасында 1 штук майек саламыз. Һәм апараны жақсылап араластырып, 450 грамм атапында бізге ұн керек болады. Һәм болғаны жабыспай тұрған дәрежеде қамыр илейміз. Қамырым орташа үлкендікте болады. Осы арада өзімді таныстырып кетейін. Мен Қарақалпақтың келініме, һәм бұл менің бірінші видео. Видеомды қолдап, лайк, подписация һәм комментарий жазуды ұмытпайсыз деген үміттемін. Һәм сізден өтініп қаламын. Мінекей қамырымызды илеу процесі давам етіп жатыр. Һәм біздерде орташа үлкендікте қолға жабыспай тұрған муши қамыр дайын болады. Қамырымызды 4 бөлікке бөлеміз. Һәм комнатный температурада еріген сары майымызды арасына жағып, холодильникке 1 сағатқа қойып аламыз. Һәм осы дәрежеде кесіп, оларды ораймыз. Һәм үстіне майектің сарысын жағып 180 градуста 10-15 минут пісіріп аламыз. Ал бізге ас болсын.